Өзге де жаңалықтар жөнінде, экс-премьер Серік Ахметов үкіметке 17 миллион теңге қайтаратын болды. Сот алғашқы үкімді өзгеріссіз қалдырды. Қарағанды көшелерінде удай бағаға жарық шамдарын орнатамын деп басы бәлеге қалған Серік Ахметовтен 17 миллион 300 теңге көлемінде шығын өндіріледі. Бірақ бұл соманы рақымшылықпен бостандыққа шыққан Бауыржан Әбдішев бастаған тағы үш шенеунік өтейді екен. Бүгін Қарағанды әкімінің арызы бойынша өткен отырыста сот алқасы алғашқы үкімді өзгеріссіз қалдырды. Айта кетейік, Нұрлан Әубәкіров бұған дейін үкіметке келген шығын ретінде бұрынғы премьер-министрден 202 миллион теңге өндіруді талап еткен болатын. Решение районного суда номер 2 Казабекбекского района города Караганды от 18 марта 2017 года по данному гражданскому делу оставить без изменения апелляционные жалобы сторон без удовлетворения. Постановление вступает в законную силу со дня его оглашения, и стороны, участвующие в деле, могут обжаловать его в кассационном порядке в течение 6 месяцев.